Түркістан қаласының әкімі барлық бөлімдердің 8 айда атқарған жұмыстарымен танысып, шаһардағы шаруаның жай-күйіне қанықты. Сонымен қатар, қазан айында өтетін қала күні мен қазақтың бір туар тұлғасы Саттар Ерубаевтың 100 жылдығына дайындық мәселесі қолға алынды. Журналист-публицист Саттар Асқарұлының мерейтойын өз деңгейінде атап өту үшін комиссия құрылып, жүйелі жоспар түзілген. Тақырыпты түркістандық тілшіміз жалғастырады. Жалында біткен жасы мұратты үлкен ғылыми теориялық конференция сөйтен деп жатыр. Оған шет мемлекеттерден де республикалық маңызды қалалардан үлкен кісілер келе жатыр. Соған біз қазір өте қызу дайындықтамыз. Қазіргі таңда 42 айының бірінен бастап айлық жарияланған болатын. Осы жылдың басынан бастап 100 жылдық тойланып жатыр жерде. Торқалы той жан-жақты қызу дайындықты қажет етеді. Қаланың келбетін кіргізу күн тәртібінен түспеген мәселе. Демеушілер есебінен көгалдандыру жұмыстары жүргізіліп, бірнеше ауысымда шеберлер шаһарды абаттандыруда. Біз оңтүстік өңірі ауа-райы жылы тойдың қарсаңына егіліп бас бүгілдің бәрі. Бүгілдер өзі көп нені күтпейді. Күн ауа-райы жылы болса, тұра береді ол декабрь айына шейін. Қазанның 10-шы жұлдызына жоспарланып отырған Саттар Ерубаевтың 100 жылдығына алыс жақын шетелдер мен еліміздің барлық аумақтарынан мәртебелі меймандар бас қоспақ. Атаулы күнге арнайы жарияланған айлық аясында қаладағы барлық кітапханалар мен мәдениет ошақтарында ақынның өнері мен өмірін насихаттау үшін бірнеше шараның шымылдығы түрілді. Ал қала күнін түркістандықтар биыл 18-ші қазанда атап өтпек. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Испеков, Бауыржан Пазылов, оңтүстік ақпарат.